Сонымен командалар құрамымен таныстырып өтейін. Алаң қонақтары Ордабасы командасы келесі құрамда. Қақпада 34-ші нөмірде Жасур Нәрзіқұлов, алаңдағы ойыншылар 44-ші нөмірде Шелдон Бато, 10-ші нөмірде Исаил Дасилва Барбоза, 30-ші нөмірде Хуан Филиппе, 21-ші нөмірде Чума Анене, 28-ші нөмірде Андрей Топты айып алаңына асыратын болады. Ғафуржан Сүйінбаев, қазір Сүйінбаевтың алыстан бағыттаған соққысы және топ қайтадан Ордабасы қорғаушыларының аяғына тиіп алаңсызынан шығып кетті. Кезекті бұрыштама добы үшінші, бүгінгі кездесудегі үшінші бұрыштама добы үшінші. Қуат. Лунин. Исламбек қуатты қазір топ. Андрей Аршавин, міне кезекті шабуыл. Алаң иелерінің Бауыржан Исламхан команда капитаны Аршавинмен пас алмасты. Және Чума Анене қақпашымен бетпе-бет шығып есеп ашуға мүмкіндік болған еді. Алайда Анене өзіне берілген тамаша мүмкіндікті мүлт жіберіп алды. Керемет сәт болатын бүгінгі кездесудегі ал. Чума Анене мен Жасур Нәрзіқұловтың бетпе-бет шыққан сәті және бұл жолы норвегиялық шабуылшы өзіне берілген мүмкіндікті пайдалана алмады. Оған Тоңшбаев, Бачаров, Досмағамбетов, Тимур Досмағамбетов және қақпаға қарай соққы бағыттаған сәл кезіп кетті. Қақпадан қазір Станислав Лунинді ойынға қосты. Исламхан Долпен, Исламханның алыстан бағыттаған соққысы Жасур Нәрзіқұлов, қазір Андрей Аршавин. Чуманене және норвегиялық футболшы топтан айырылған, алайда оны командаластары оның болып сақтап қалды. Чуманене қақпашымен тағы да бетпе-бет шықты және кімге пас берер екен. Айып алаңына пас асырған, алайда қорғаушылар қазір топтың жолынан бөгет болды. Исаиел 2-1-де футболшыны алдап өтті және бразилиялық футболшы Ғафуржан Сүйінбаевқа пас шығарды. Ғафуржан Сүйінбаев, Исламхан алыстан соққы бақтауға болады. Исаилге пас қалдырды. Исаил және Исаилдің соққысы есеп ашылды. Керемет соққы, 1-0. Қайрат командасы ойынның 18-ші минутында алға шығып отыр. Голдың авторы Исаил Барбоза да сен. Бірі атануға лайық. Міне Исаилдің керемет соққысы және Жасур Нәрзіқұлов бұл соққыны қайтаруға дайын болмады. Және Досмағамбетовпен пас алмаспақ болған, алайда олардың бұл ойы жүзеге асқан жоқ. Исаил қазір жаңа шабуылды бастады. Аршавин, Чума Анене және Қайрат әлі де болса шабуылда. Исаил қазір қарымта шабуыл. Бауыржан Исламханға ашып пас жетті. Исламхан қазір қайтер екен. Исламхан Аршавинге пас асырды. Ал Аршавиннің соққысы қазір өте қатты шықпады. Қателесті қазір бұл жолы Ковальчук және Чума Анене доппен. Филиппин алыстан бағыттаған соққысы Жасур Нәрзіқұлов қазір бұл соққыны қайтара білді. Алматылық Қайрат шабуыл жасап Қырбой Еспахияның қателігінен кейін. Ал қазір Бертолионың ұмтылысын қараңыздар. Өте тамаша. Бертолио алыстан соққы бағыттаған сәл ғана кесіп кетті. Әйтпегенде Ордабасы командасы таразы басын теңестіруге мүмкін. Әрине қиын, төрт футболшымен шабуыл жасау. Мардан Төлебек көмекке бірнеше футболшы келді. Кирилл Ковальчук және Тоңшбаев. Тоңшбаев қазір керемет бір футболшыны алдап қақпаға соққы бағыттаған, алайда доп қақпадан сәл биік кетті. Стас Покатилов алматылықтардың қақпашысы допты ойынға қосты. Ғафуржан Сүйінбаев, Нұралы Әліп. Нұралы Әліп қателесті, міне жас қорғаушы. Және шабуылда Бертолио, Бертолионың соққы жасауына Ғафуржан Сүйінбаев мүмкіндік берген жоқ. Шабуыл әлі де жалғасуда. Енді бұрыштама добы көтерілетін болады. Нұралы Әліп. Бауыржан Исламхан, Хуан Филиппе, Саел және алға қарай пас асырылған. Бұл жолы Станислав Лунин қақпашымен бетпе-бет шығуға мүмкіндік бар және Лунин қазір соққы Бақыржан Сүйінбаевтың жете алмайтыны белгілі еді. Ал қазір Лунин мен Олар Жақсыбаев, яғни кедергі болған Лунин соққы бағыттауына.
Сол апталда Никита Бочаров, Абдулла Дьякате, Тунгушбаев. Тунгушбаев қазір әдемі пас шығарған, бұл жолы Бертольоға, ал Бертольо соққы бақыттай алды, яғни әлсіз соққа. Әрен дегенде үлгерді соң. Қайратта шабыл шоқар, ол уругвайлық футболшы Уго Сильвейра, норвегиялық шабылшының орнына шығу мүмкін, егер жарақаты ауыр болса. Топты тоқтату кезінде норвегиялық футболшы жарақаты алып қалды. Тамаша пас, пас беруі дәлдік көрсеткіші бойынша Дьякате қазір жақсы нәтижеге ие шығар. Ал Досмағанбетов, Досмағанбетов қазір Ковальчукке пас қалдырды. Ковальчук алыстан бағыттаған соң қызғақпадан бет кетті. Бочаровтан өтті және доп Сүйімбаевтан. Стас Покатилов қазір прессинг жаман емес, және Покатилов қателесе жаздады. Абырой болғанда өз қателігін Стас Покатилов түзете алды. Бұл Тұңғышбаев бұл сәтті пайдалана алмады. Тимур Досмағанбетовтың айбалаңды шығарған пасы, және Досмағанбетов екінші рет мүмкіндікті мүлт жіберіп алды. Қатарынан қазір Ғафуржан Сүйімбаевтан өте алған жоқ. Туан Филиппе, Исламхан. Исламханның Андрей Аршавинге шығарған пасы, қазір ресейлік футболшы айбалаңға еңбек болған, алайда Олар Жақсыбаевтың жылдамдығы Аршавиннің соққы бақтайтындарының арасында Пабло Фонтанелло да бар. Дьякате де осы жерде тұр, яғни қазір соққы бақтауға болады қақпаға, және кім бақтайды? Мардан Төлебе қақпаға бақтаған, және доп қорғаушыларға тиіп алаң сызығынан шығып кетті. Бұрышты бастап көрмек, кезекті рет Ковальчук пас береді әріптестеріңіз деген, және Нагаевқа дұрыс пас шығара алмады. Енді қарымта шабуыл, Андрей Аршавин қазір Исаэльге тамаша пас шығарды. Бразилиялық футболшы қазір доптан өзінен алысқа ұзатып алған сыңайлы. Андрей Аршавин және Исаэль қазір есеп 2-0. Уго Сильвейра бүгінгі кездесудегі екінші голды соғып отыр. Тыңдағанда бірінші таймның аяғында алаңға шыққан футболшы бүгінгі кездесудегі үстемдікті. Андрей Аршавин қазір Исаэльге пас шығарған. Исаэльдің бұл жолғы пасы, және Уго Сильвейра Қазақстан чемпионатындағы кезекті голын соғып отыр. Қайталап көреміз. Нәтижелі пастың авторы Исаэль, ал голдың авторы Уго Сильвейра. Бүгінгі кездесуде бразилиялық футболшы өте нәтижелі ойнап жатыр, яғни турдың үздік ойыншыларының бірі атануы тиіс. Өйткені Исаэльдің қазір еншісінде бір гол және бір нәтижелі пас. Ал екінші голдың авторы уругвайлық футболшы Уго Шавин және Хуан Филипе. Аршавин қазір топты ойынға қосты. Аршавинде қазір доп. Хуан Филипе Парагульцтің алыстан бағыттаған соққысы, және бір қимылмен екі бірдей футболшыны алаң ортасында қалдырып кеткен. Шабуыл әлде жалғасуда. Қазір қақпаға бағыттаған Нагаевтың соққысы және сәл ғана қисық кетті. Өзбекстандық футболшы есебінер кестесінде 23 ұпай жинады. Сонымен бүгінгі эфирімізді аяқтаймыз. Қазақстан кәсіпқой лигасының арбасын қарай жүріп